шай жейміз. Абайла, ыстық. Көке, сізге шай қойған жарасады екен. Балақай. Әке, анашың қайда? Білмеймін, ағамен бір жаққа кетіп қалды. Жандос, мейрамханаға келген жаңадан жұмысқа келген қыз бар ғой. Соған мән жайы дұрыс түсіндіріп қою керек. Уайымдамаңыз, мен ол қызға барлығын түсіндіріп қойған. Біреу келді ау деймін. Естімен ашып келейін. Ой, әпке, қайда келе жатырсыз? Наш! Таңертең әжеміз хабарласты. Қайсар алып кетіңдер деп айтты. Бірақ сен ешкімге айтушы болма. Тосын сый болсын. Қаусар келді! Жандос! Қайырлы таң! Қалайсыздар, қалай демалдыңыздар. Келе ұжамыз. Жезем қайда? Сапара кетті ме? Иә, ертең мен кетіп қалдым. Қап, үлгер алмай қалдым. Жа, ештең етпес. Жандос, саған бір өтінішім бар еді. Алдын ала айтып қояйын, менде ақша жоқ, сосын қоқыс төккім келіп тұрамын. Жандос, ау, сенен ақшаны кім сұрап отыр? Әдетте жездемнен ақша сұраған кезде дәл осындай жол жүзбен қарайтын едіңіз ғой? Қайдан білесің? Қойшы сен. Үйге құрбыларым беретін еді, Әлінұр мен Қаусарға қарай тұрасың ба? Әпке, мен бүгін менде жұмыс. Жездем оның үстіне маған тапсырып кетті аманат етіп. Менің уақытым болмайтын сияқты сірә. Енді жұмыстың бәрі сол мейрамханада емес пе? Балаларды да өзіңмен бірге ала кет. Барғыларың келіп тұр ма? Иә! Онда дайындалыңдар. Онда уайымдамаңыз, балаларды өзіңмен бірге алып кетемін. Иә, сөйте қойшы. Рахмет. Дайындалыңдар. Иә. Шайларыңды шығыңдар. Міне, жәке, тұзым, барлығы кешкі банкетке дайын, тек бір-екі жетпей тұрған заттар бар, оны бас-аспазға таптырдым, бұйырса кешкеде үлгіреміз. Мына жер белгілеп қойған заттар бар? Иә, оларды ақбілет таптырып қойдым. Болды, оны тапсырсаң болды, иә. Сосын, не ғой, жәке, өтініш болып тұр еді, бір-екі сағатқа тұрған соң бола ма? Уайымдамай барықпайды ерген. Істейтін шаруаң болса барықпайды. Бірақ мен орныма ешкім жоқ қой. Бекзатта түсінген келемін деп қалай бар екен. Қазір азан уақыты ғой. Ол кезде ешкім болмайды. Егер де адамдар келіп жатса, өзім бірдеңе қыларын. Барықпайды, қысылма барықпайды. Рахмет, жәке. Болды, болды. Рахмет. Әй, тастап кетпейді. Біреу-міреу келіп қалып жатса деген. Адамдар келіп қалып жатса. Адамдар келіп қалып жатса деген. Жақсы. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қалыс екен? О, Қаусы, Әлінұр! Қалысыңдар? Көке, сіз не даяршы болып кеттіңіз ба? Жоқ, жаңа бір даяршы сұран көткен, көріп тұрғандай орнына бола тұру керек осындай даяршы. Оныңыз дұрыс екен. Әне, бір қонағыңыз келді. Сіз жұмысыңызды істеңіз, ал біз сізге кедергі келтірмей, әкеміздің бөлмесінде ойнайтырамыз. Жәрен жасын.
Сәлеметсіздер ме? Не қалайсыздар? Жандос? Самат? Ооо, сыныптас! Үздік оқушы! Түу, қызыл аттестат! Алтын белгі егері! Даяршы ол жұмыс деп жүр. Сені Астанаға кеткенде қуанып қалайды? Жұмысың құтты болсын ал. Жоқ, сендер, қате түсініңдер, мен даяршы емеспін. Ашулан ба, Жандос, болды. Жоқ, мен мына жерден әкімгермін, шынымен. Я, сіз әкімгерсіз ғой, мына мейрамхана да сіздікі. Шын айтам. Даяршымен есептеп жүре қоясыз ба? Қазір бір минут мен мына жерде тапсырыс қабылдап алайын. Сіз қателестіңіз, бұл даяршы емес, бұл әкімгер. Не қалайсыздар, айта беріңіздер. Істедіңдер алдында? Жейлеп жеттік. Мен де сол машиналарымда сынып қайта-қайта. Сол хабарласа алмаймын ешкімге, жатыста жұмыс болады сол. Әкеңіз. Ыстық, сақ болыңыздар. Ас болсын. Рахмет, әкімгер мырза. Не? Даяшы! Я. Мұнан тым ашы болып көткен. Әкімгер шақырмаған. Әкімгер мен ғой? Мен ойнап тұрған жоқым. Әкімгер шақыр, немесе маған арыз шағым кітабын әкел маған. Мен ойнап тұрмын, не мұны? Ол қалай ашы болуы мүмкін? Сіздер де ашы ма? Жоқ. Сондықтан да сіздікі де ашы емес. Өйткені сіздер бір ыдыстан жеп отырсыздар. Сенбейсің ба маған? Сенбейсің ба, өзің дәмін көрші. Жоқ, ашы емес. Жеш ма мына, жеш, жек көрші. Жоқ, ашы емес. Міне? Су бар ма? Кешіріңізді. Ас болсын. Маған бір сусын дайында қойасыз. Thank you.
Самат, бәрі дұрыс па? Дұрыс. Жай терлік көттім. Сусын шерек. Даяша! Ауайында маңызды көзім сүртіп алам. Онда ондайлар болып тұрады әнді. Басеке? Кешіккенім үшін кешірім сұраймын. Келдің бе? Иә. Бара беріңіз, өзім сүртіп алам. Иә, сүртіп алыңызшы. Дұрыс әңгімеде айта алмадық. Кешіресіздер, мен кетуім керек. Көңілді өткізген уақыттарыңыз үшін көп-көп рахмет. Жұлдыз, тұра тұршы, мен сені шығарып. Самат, саған не болды? Әріптесінің алдында масқара қалды ғой. Мен сен келе жатқанда жақсы жігіт деп мақтап келе жатсам, ал сен былықтырғаның осы. Жандосқа немене өтіріктен өтірік дейсің? Тамағың ашшы деп. Тамақ шынымен ашшы болды, досым. Ой, қойшы. Жарайт, уайымдама, қалғанын өзім төлей салам. Келіп тұр. Жақсы, жақсы. Келіп тұр. Көке? Ау. Мына кісі кім? Ой, менің класстасым ғой. Бұрын мен аяғымнан шалып, адамдардың көзінше күлкіге қалдыратын. Бүгін білмеймін, бәрі өзінен өзі керісінше болып кетті. Өзімен өзі дейсіз ба? Түсінбедім. Шынымды айтсам, сендерге не айтарын білмей отырым. Рахмет дейін ба, әлде бұлардың жасаған қате болмайды деп ұрсайын ба? Оқасы жоқ көке. Онда рахмет.